Келер жылы елімізде тұрғын үй құрылысы 40%-ке азаюы мүмкін. Сәйкесінше үй қымбаттайды дейді мамандар. Қазірдің өзінде баспана бағасы мәз емес. Әсіресе мегаполистер мен облыс орталықтарында пәтер құны аспандап тұр. Статистикалық мәліметтерге сүйенсек, жыл басында жаңадан салынған тұрғын үйдің бір шаршы метрі орта есеппен 386 мың теңге болса, қазан айында 430 мыңға көтерілген. Өңірлердегі жағдайды тілшілеріміз жеткізеді. Статистикалық мәліметтерге сүйенсек, Қызылордада жаңадан салынған үйдегі пәтердің бір шаршы метрі 185 509 теңге, алып сату бағасы 277 000 теңге. Бұл еліміз бойынша ең төменгі баға болып есептелгенімен, жыл басынан бері аймақта баспана бағасының өскендігі байқалады. Бұл тұрғыда келгенде тұрғындардың пікірі сан алуан. Қымбат, өте қымбат сияқты. Баспана сұрап алмай жүрміз ғой, біз өзім ауылдық жерде тұрғасың. Үйдің бағасы ұшып тұр ғой қазір. Временгінің өзі 7 миллион, 8 миллион деп тұр. Халқы ақша жоқ қоған. Қазір бәрі квартирада жүр ғой. Менің өзім квартирада жүрім қазір. Тірнектеп жүріп әйтеуір 2000 теңгеден, 1000 теңгеден жинап квартираға төлейміз. Новый үйлер бәрібір қымбат. Арзан үйі алуға да болады, ремонттап алуға болады. Айдостың осы салада жүргеніне 4 жыл болған. Содан бері жылжымайтын мүлік нарығында едәуір өзгерістер болды дейді ол. Айтуынша соңғы уақытта әсіресе көп қабатты үйлердің бағасы шарықтаған. Сондықтан сатып алушы да аз. 2022 жылы осы жылжымайтын мүліктің сатылымы өте төмен болып тұр. Себебі мүліктің бағасы жоғарылағанмен халықтың жағдайы сәл әл-ауқаты жетіңкіремейді. Мүліктің сапасы бағасына сәйкес келмей жатыр. Неге? Себебі Қызылорда қаласындағы енді барлық тұрғындар біледі, жылжымайтын мүліктердің әсіресе пәтерлердің, көпқабатты үйлердің жылдары ескі. Баспананың қымбаттауына үлкен қалалардағы тұрғын үй бағасының тұрақсыздығы себеп дейді мамандар. Келесі сөзді Шымкенттегі жылжымайтын мүлік нарығын бағамдаған әріптесім Айзада Төребекқызына беремін. Шымкентте де биыл пәтерлер мен жеке тұрғын үйлерді сатып алу көрсеткіші жылдағымен салыстырғанда едәуір азайған. Жылжымайтын мүліктерді сатумен айналысатын орталық өкілінің сөзінше оның бірнеше себебі бар. Маманның мәліметінше көпқабатты үйлердегі екінші нарықтағы пәтерлерге деген сұраныс аз. Жыл басынан бері өздеріне тапсырылған 100 пәтердің небәрі 10%-ы ғана сатылған. Онда да жұрт несиеге немесе бөліп төлеуге алады дейді. Ал нақты ақшаға сатып алатындар жоқтың қасы. Өткен жылмен салыстырғанда биылдық бағасы 200 мыңнан 400 мыңға дейін. Шаршы метрі, өткен районына байланысты, материалына, планировкасына, дизайнына байланысты. Енді одан да қымбаттар бар әрине. Көп кәсіпкерліктер экономика байланысты ғой сол себептен. Шымкентте тек жаңа бой көтеріп жатқан тұрғын үй кешендеріндегі баспаналардың құны 15-20%-ке өскен. Бұл құрылыс материалдары құнның қымбаттауымен байланысты дейді мамандар. Пәтерлерді жалға беру ақысы да біршама көтерілген, бірақ қазір бәрі өз қалпына келді. Әлемде болып жатқан саяси ахуалға байланысты құрылыс материалдарын жеткізу Астанада да қиындаған. Сонымен қатар базалық ставка көтерілген соң ипотекалық бағдарламалардың басым бөлігі қарапайым халық үшін қолжетімсіз болып тұр. Мен пока жалдап тұрамын. Енді жинап алайын ба десең, үйдің бағасы қымбаттайды жыл сайын осы тұр ғой үйдің бағасы. Қазір қымбат қазіргі заманда үй бағасы. Қазіргі заманға сай келмейді айлыққа. Астанада бәрі қымбат екен. Қазір бас қалада бір және екі бөлмелі пәтерлі сұранысқа ие. Көбі мемлекеттік ипотекалық бағдарламалар арқылы алады дейді тәуелсіз сарапшылар. Егер жаңа пәтерлі тұрғындар үшін қолжетімсіз болса, құрылыс компаниялары тығырыққа тіреледі. Жан жақтан келіп Астанада жұмысқа тұруда. Сондықтан жалға беретін пәтерлер сұранысы көп болғандықтан үй иелері олардың бағасын жоғары қойды біріншіден. Екіншіден олар өздері үй сатып алуға толық ақша жоқ, ал ипотека алайын десе дәл қазір тиімді ипотека да жоқ. Дегенмен министрлік өкілдері баға бойынша мониторинг жүргізіп отырамыз, бірақ баға бізге тәуелді емес дейді. Министрлік бағаны бақылауға алмайды, себебі бұл нарықтық экономика. Біз үкімет берген тапсырма бойынша мемлекеттік бағдарлама ұсынамыз. Мысалға наурыз айында ұсынған субсидия, оны 4 теңгедегі тұрғындар ала алады. Сарапшылар арзан үйді табуға болады дейді, бірақ ол тек қала сыртында. Халыққа қолайсыз, ал орталықтағы баспаналар ішкі нарықтағы бәсекелестіктің салдарынан қымбаттап барады. Әсел Дүкенбаева, Нұржан Махмудов, Астана Таймс.